Суға шомылу маусымы әлі басталмаса да, соңғы күндері елімізде суға батқан бірнеше адамның өмірі қиылды. Қызылорда қаласында атасымен бірге мал жаюға шыққан 10 жастағы бала ағысы қатты су арнасына шомыламын деп суға кетсе, Ақмола облысында 18 жастағы жігіт шомылуға тыйым салынған көлге батып көз жұмды. Ал мамандар тұрғындарға тыйым салынған орындарда шомылуға болмайтынын қатаң ескертеді. Қызылордада қазір күн 40 градусты көрсетіп тұр. Дегенмен шомылу маусымы әлі басталмағандықтан облыстағы үш жағажайда жабық. Сондықтан аптап ыстыққа шыдамаған тұрғындар өзен көлдер мен тоғандарға барады. Алайда құтқарушылар азаматтарға мұндай жағдайда қауіпсіздікті қатаң ескеру керек дейді. Ал жағалауда мынадай тақтайша тұрса, ол аумақтан барынша алыс жүріңіз, өйткені ол жерде шомылу өте қауіпті. Мәселен, Қызылордадағы атасымен бірге мал жаюға барып, суға кеткен бала да осындай қауіпті аумақта шомылған дейді құтқарушылар. Бала атасымен бірге мал жаюға барған. Мал жайлау кезінде атасы жаңағы малды қайыруға кетіп қалғанда бала шешініп суға түскен. Негізі ол жер суға түсуге бейімделмеген жер. Астың барлығы балшық, ені 3 метрдей болады. Сонымен қатар құтқарушылар алкогольдік ішімдік ішіп суға түсуде аса қауіпті екенін айтады. Ал су айдынына жақын тұратын ата-аналар балаларын қараусыз қалдырмау керек дейді. Мәселен, Ақтөбе облысында күн жылынған сәттен бастап осы себептермен 6 адам суға кеткен, олардың 3-і жеткіншек бала. Ал Ақмола облысындағы Қоржынкөл көлінің тыйым салынған аумағына суға шомылмақ болған 18 жастағы жігіт те суға батып бақилық болды. Абай Нұржанұлы, Ерболат Серікбай, Рахымжан Сқақов, Информ бюро. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.